армысыздар қадірлі көрермен алматы телеарнасының эфирінде жаңа көзқарас хабар тізгінінде мен аяулым жігіт. бүгінгі шығарылымда ұрпақ тәрбиесі тақырыбы төңірегінде сөз қозғаймыз мемлекет башысы екінші ұлттық құрылтайда әділетті қазақстанды адал азаматтар құрат деді ендеше ұрпағымыз адал болу үшін не істемек керек тәлім тәрбиеге қаншалықты көңіл бөлеміз бұл сауалдар төңірегінде бүгін қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері кино және театр актері болат әбділманов мен бірге жауап іздейтін боламыз болат мәзімбайұлы қош келдіңіз қош көрдік рахмет жақсы енді жаңа ғана айтып өткендей мемлекет басшысы екінші құрылтайда өскелең ұрпақтың тәрбиесі өте өзекті мәселе деп кесіп айтты бірақ біз бірден әңгіменің басын ашып алсақ қазіргі біздің өскелең ұрпақ әлеуметтік желі арқылы тәрбиеленіп жатқаны анық бұл қазіргі біздің қоғамда қауіпті құбылыс деп айта аламыз ба әрине президент өте дөп басып айтты ұяда не көрсең ұшқанда соны дейді ең басты нәрсе ол тәрбие сондықтан да алаштың арыстары да айтады ұлтыңды сүйі білімнен емес мінезден яғни тәрбие тәрбие ол енді шынында да қазіргі әлеуметтік желі бұл ә, осыда бізде мынау ата аналардан бір бақылау жоқ әйтеуір бала мазамды шуламасыншы деп телефонды беріп қояды да өзі телефон шұқылап отырады одан бала не көреді одан тек қана жаңағы қатыгездік арсыздық енді адамның адам адамзатқа жат дүниелердің бәрін енді ә, соның бәрін содан көріп тәрбиеленіп отыр жас баланың енді миы оның табиғаты кәдімгі сорғыш сияқты ғой тез сіңіріп алады оның бәрін соданкейін не бұлай істесе бұла де болады екен ғой деген сияқты жамандықты қайта қайта көрсете берсе көрсете берсе адам сана бір шекарадан асып кетеді ғой сондықтан ол сол оның қайсысы жамандық қайсысы жақсылық қайсысы дұрыс қайсысы бұрыс дегенді бала соны бала кезден аңдап өспейді де содан кейін жаңағы көшедегі болып жатқан дүниелер кішкентай ғана бір ұсақ түйектің өзі соның бәрі кейін үлкен қасіретке қапарып соқтырады сондықтан да ә, ең бірінші тәрбие бірінші орында тұру керек қазақты құртып отырған қандай қасиет деп айтар едіңіз енді осының бәрі мына ә, шәкәрім талыстығы хат жазған екен адам бойындағы ең жаман қасиет не дегенде ең жаман қасиет немқұрайдылық қорқақтық деген екен яғни осының бәрі немқұрайдылық сен тимесін, мен тиме бадыран көз ә, қазір адамдар мына құндылықтар өзгеріп кетті қазіргі адамдар үндемесе ештеңені айтпаса бір жас бала көшеде бір орындықтың үстіне аяғын қойып отырса жай ғана бір мысал үндемей өте береді үлкен кісілер ал біздің кезімізде ей бала не істеп отырсың сен мына жерге адам отырады ғой сенің әкең отырады атаң отырады неге аяғыңды столдың ненің үстіне қойып отырасың деп мысалы тәрбиелейтін яғни бізде қазір ол тек қана жай ғана өмірде ғана емес өзінің ұ, ортасында ұ, сол ұжымында көп деген ақсақалдар айтпайды нем құрайлы. ал біздің кезімізде осы ұлы бауыржандар өнерде асқар тоқпанов деген кісілер осының бәрін айтып әй, сен былай ойнамадың былай ойнадың ғой сен ханнан садаға кет хан бұлай емес деген сияқты нәрсілерді айтып отыратын сонда олар өнерге өмірге ә, жаңағы қозғалыс жасайтын бауыржан момышұлы кез келген қоғамдағы әртүрлі жағдайларды айтып отыратын сондықтан да қазір біздің түсінігімізде іштен айтпаған адам ең жақсы адам үндемесе іштенгегі араласпаса іштенгегі жаңа мұрын тықпаса яғни ол бір керемет жақсы адам болып есептеледі үндемеген адам ал керісінше соны айтып соған бір жана шығандық абайда айтады ғой адамның бойындағы ең қасиет ол адамға адамның жан ашуы сен жаның ашығаннан кейін айтасың ол отбасында балаң бірдеңені бүлдірсе айтасың ғой ей балама бұның қалай деп ал неге сен соны қоғамда өзің жұмысыңда өзінен кейін келе ке жатқан жастарға соны айтпасқа сондықтан да ә, осы үм, қазақтың бір ә, жаңағы қасіреті осы үндемей ештеңені айтпай жаңағы немқұрайдылық қорқақтық осы бізде қазір басым ғы қазір енді байқап қарасақ мектептерде бала тәрбиесі де қиын болып тұрған сияқты неге десеңіз оқушылардың өздері бір біріне жетті көрсетіп жатады оны тіпті видеоға түсіріп алып әлеуметтік желіге салу сәнге айналып бара жатыр жалпы неге жастарымыз осылай қатыгез болып жатыр біз бұны қалай тыя аламыз тіпті балалар бір бірі тұрмақ мұғалімдердің өздерін келемеждейді мұғалімдердің өзіне қарсы сөз айтады керек десеңіз мұғалімдерге қол жұмсап жатқандар да бар біздің кезімізде мұғалім десе біз мұғалімді көргенде О, жақтан қашып мұғалім деген бізге сондай бір ерекше біздің екінші анамыз сияқты солай тәрбие осының бәрі тағы да тәрбиеде тұр сондықтан бұл қатыгездіктің бәрі сол жаңағы қатыгездік пен батырлықты алмастырып алғанда яғни абай айтады ғой қасқыр жүректі мен батыр адам дейді мысалы қасқыр жүрек деген кім ол ол жаңа керек кезінде жұмсақ болу мейірімді болу соған жаны аши білу екінші қиын кезде сондай қатты бола білу осы екі қасиет жүректің екі сипаты бірге қосылғанда нағыз қасқыр жүректі адам шығады дейді ал енді бізде қазір жастар яғни ол батырлық біреуге қатыгез жасса мен батыр болып батырлық яғни жаңағы шетелдің киноларындағы ә, жаңағы соның бәрі адамға әсер етеді сол жердегі жаңағы ә, бірін бірі аямау қан төгізіп қан ағызып кәдімгі үлкен айуандыққа қатыгездікке бару ол соны олар сол батырлық деп түсінеді сондықтан да осы жерде кәдімгі ба отбасынан бастап сол мектеп ішінде осының бәрі бір арнай пән оқылса сол біздің баяғы батыр бабаларымыз солардың елін қорғау жерін қорғау сол үшін шайт болу сол үшін ә, жан шүпірекке түйіп елін қорғау жерін қорғау сияқты патриоттық сезімдерді кіргізу керек мектепте тіпті керек десең абай ә, пәні болу керек деп ойлаймын мен өз басым енді абайға қатысым бар адам ретінде абайдың бүкіл қырық бес сөзінде, екі жүзге тарта өлеңінде ана поэмаларында бүкіл адамның жамандық пен жақсылықтың қандай қазіргі айтып жүрген ойбай мотивация дейді мотивацияның бар абайда жатыр ға, тамағы тоқтық жұмысы жоқтық аздырар адам баласын таласып босқа жау болып қор болып барасың өтірік шағым толды ғой өкінер уақытың болды ғой соның бәрінде осыны абай пәнін оқыту керек деп ойлаймын мен өз басым егер абай пәнін оқытып бұл жалпы абайды түсіну қиын мысалы құранды оқыған адамды түсіндіру үшін тәпсірлейтін ғалымдар болады абайдың жазып кеткен дүниесінде соны тәпсірлейтін адамдар ғалымдар болу керек яғни сол абайдың өлеңдерінің астарында не жатыр жүректің көзі ашылса хақтың түсер сәулесі іштегі кірді қашырса адамның хикмет кеудесі онда не дейді абай адам жасыл жасаған сайын жүрегі жұмсарады дейді жүрегі жұмсарған сайын иманы күшейеді сол арқылы ә, бір жаратушыға жақындайды дейді болмаса алланың пайғамбардың жолындамыз тамызды бұзбастық иманымыз пайдамақта мақтан әуесқой шайтан кәне біздің нәпсін тиғанымыз яғни адам баласы өмір бойы тек нәпсімен күреседі деп тұр абай сондықтан біреуді жеңген адам мықты емес өзін жеңген өз нәпсісін тия білген Дүшпан, адам мықты дұшпанын жеңген адам ақылды емес дұшпанын досына айналдыра білген адам ақылды деп тұрабай мен өзімнің абайдың жұмбағы деген пьеса жазғанмын ә, осында бүкіл сол өзімнің қолымнан келгенше бүгінгі күннің абайын жаздым осы өлеңдердің қара сөздердің астарында не жатыр абайды тек үстіртін оқиды да ой бұл қазақты жек көрген бұны неге мадақтайсыңдар деп қаншама білместіктен осыны біз мектептен бастап ә, мына ұрпақтың санасына құюымыз керек абайдың мына конфуцийді конфуцийді бүкіл қытай соның айтқан ә, жаңағы даналық сөздерімен бүкіл әлемге танылып отыр ал әлемнің ғалымдары абайды қунфуцийдан да жоғары қояды неге конфуций адамды адамға табындырады ал абай адамды ад, ә, бір аллаға табындыра отырып соны аллаға жақындау үшін не істеу керек адам өзін жетілдіру керек еңбек ету керек өзінің табиғатын ашу керек өзінің қолынан не келеді соған қарай қызмет істеу керек деп тұрабай сонда абайдың айтатын сөзі адамзаттың бәрін сүй бауырым деп дегендегі сонда бүкіл адамзатта абайды жоғары қоятын сондықтан біз сол абайды оқу арқылы соны тәпсірлеп көрсету арқылы абай оқулығы арқылы біз көп нәрсеге қолымыз жетеді деп ойлаймын тәрбие мәселесінде яғни сіздің ұсынысыңыз бойынша барлық мектепте міндетті пән ретінде абайтану пәнін енгізсе деген жақсы ал енді бала тәрбиесіне келгенде айтатын мәселе көп бұл жерде менде сұрақ туындап отыр қазір жастар жас ата аналар бала тәрбиесінде көбінесе психологтың көмегіне жүгініп жатады ал психологтар қандай кеңес береді ол кісілер балаға қатты сөйлемеу керек қатты ұрыспау керек деген секілді заман талабына сай тәрбиелеу керек деген сияқты ақыл кеңес беріп жатады бұл жасырын емес алайда өзіңіз айтып отырсыз қасқыр рухты адам тәрбиелеу керек жалғын батыр болғаннан гөрі деп бұл жерде психолог мамандардың рөлі қандай деп айтар едіңіз қалай баға бересіз жалпы қазаққа қазір мінез жетіспейді мінез ол еркіндіктен туады мен мысалы бір үйдің жалғыз баласы болдым әкеден де шешеден де жалпы алды ешкім жоқ мені сондай еркін өсірді мен сол бала кезден кімге не айтқым келді өзімнің топшылауым бойынша ол бір жаман сөз айту емес жаңа өзімше әділдікті іздеу бір көшеде біреуді біреулер жабылып жатса ортасына кіріп кету жасым келген кезде де өткенде маған айтып жатыр ей сен ондайыңды қой сен баяқ жас емессің й бес алтау алып бір адамды тепкілеп жатыр мысалы да А біздің кезімізде біз керісінше әлсіз адамды жақтайтынбыз анау әлсізді бүкіл бәрі соны тепкілегенге соны өздерін бір батыр сезіні керісінше әлсізге жетті көрсеті иә сондай жатыр сондықтан да менің түсінігімде мінез керек мінез болғанда ол адамның бірінші сол мінез болу үшін адамда сана болу керек яғни сен сол еркін болды екен деп әлгі шектен асу емес еркін ойыңды айту еркін әділдік жақында өзіңнің түсінігіңдегі өзіңнің пайымдауыңдағы нәрсеңді айта білу және соған керек болса араласу сол сияқты нәрселерден ол мінезді қалыптастырады еркіндік сондықтан да әр қазақтың баласына намыс мінез керек ал егер мінезсіз болса онда ол адамнан қоғамға да отбасына да еліне де ешқандай пайда жоқ мінезсіз адам ештеңеге ұмтылмайды мінезді адам ғана намысты адам ғана биікке қарай ұмтылады сонда ол қоғамна да отбасына да ә, пайдасы тиеді сондықтан мына ез болмау керек ер балалар тәрбиелеуіміз керекші оны тәрбиелегенде қазіргі мектепте ылғи сабақ беретін әйел мұғалималар. ер адам жоқтың қасы бір он пайыз ер адамның тәрбиесі керек мінезге ше ол әйел адамның тәрбиесі ол мықты мұғалім ма мықты ұстаз бірақ мынау мінез қалыптастыруда ер адамдарды тарту керек мектеп мектепке ше солардың жүріс тұрысы айт, сөз айтуы өзіне ұстауы осының бәрі ол міндет емес мысалы айту сен былай істе былай істе Ж, қазіргі жастар сенің өзіңе қарап бағалап сол жақсыларыңды алып отырады мысалы менің ұстазым ыдырыс ноғайбаев деген кісі өмірі маған былай істе бүйт бүйт деп айтып көрген емес ол кісінің болмысы маған тәрбие ол кісі қалай сахнада өзін ұстайды қалай өмірде кесек нар тұлға мен сондай болуға өмір бойы өзімнің жүрегімің түкпірінде сол тұрады сондықтан да ер адамдардың тәрбиесі көбірек керек деп ойлаймын мынау өскелең жас қазір осы отбасында зорлық зомбылық мәселесі қоғамда өте өткір өз перзентіне әлімжеттік көрсететін өкінішке қарай ана да бар әке де бар бұл неден туындап отыр неге мұндай көрініс орын алып отыр біздің қоғамда неге ата аналар қатыгез болып бара жатыр енді ол әр ата ананың өмірі әрқалай ғой біреулер бала шағасына тиын таба алмай қиналып әбден ә, кредитін төлей алмай мына жақтан қыспақты көріп неше түрлі жағдайларды көруі мүмкін содан адамның өзі психикасы бұзылуы мүмкін да сол кезде ол баланың бір ә, жаңағы несінде де көтере алмай қалуы мүмкін ал енді анау адамның аузы бармайтын айуандыққа барған жақсы айғыр өз үйіріне шаппайды деген қазақта сөз бар малдан да төмен болып кету бұл енді адам деп айтудың өзі аузың бармайды бұл деген енді ә, мал соны істемегенде адамның соған баруы бұл енді нағыз айуандықтан да төмен адам ол енді менің түсінігімде ол көп емес деп ойлаймын бар болады енді адам болғаннан миллион адамнан бір адам болатын шығар бірақ енді біз соны көп көрсетеміз да соны көп айтамыз ә, содан кейін ол шынында да бір көп сияқты болып көрінеді да бірақ жалпы негізі мынау киноларда экранда барлығы тәрбиелік мәңге байланысты болу керек киноларда қазір мысалы ә, мен көп киноларды сынаймын неге оның ешқандай тәрбиелік мәні жоқ бізде не қазір бірінші бізде мынау суицид өзіне өзі қол салу иә оны қайдан көреді сол кинодан көреді бір қызбен бір ә, ағайынды екі қыз бір жігітке ғашық болады да екеуі өзін өзі балконнан лақтырады бұл не деген кино бұл не деген сценарий сонда өткенде осындай бір сценарий жазып келді бір жас қыз бала мен сонда айттым айнанайын сен сонда өзіңнің махабатыңды апайыңа деген махаббатыңнан жоғары қоясың ба жігітке деген махаббатты яғни сол арқылы суицидқа бару бұл суицид деген қазір біз алдыңғы ондыққа кіреміз осының бәрі өнерден келіп отыр өзіне өзі өз қол салу махаббат үшін қол салу ол махаббат деген екі жастың арасындағы махаббат ол бір махаббаттың бір сатысы ғана мен өзімнің абайдың жұмбағы деген пьеса жаздым бүгінгі күнге байланысты театрда жүріп жатыр сонда осы нәрсені көп қозғаймын өйткені шын махаббат ол екі жастың арасындағы махаббат емес шын махаббат одан да терең ол еліңе жеріңе дәстүріңе деген махаббат яғни сен қазақтың қыздарының қазір бүкіл шетелге кетіп жатқаны мен сонда жаздым жан әке деген пьеса жаздым ол да жүріп жатыр онда да осы айтылады сонда сен өзіңнің жеке басыңның қамы үшін ғана кеттің өзіңнің өміріңді ғана ал мұнда қалған ата анаң қан жылайды сені айту бақытты болсын деп көз жасын көрсетпейді бірақ қаншама әкелер содан ә, жүрегінен ұстап өмірден өтіп кетіп жатыр ол қазақ үшін өте үлкен ауыр қасірет яғни осының бәрін бала кезден қыз бала деген соның бәрін ә, жаңағы миына құйып өсу керек сондықтан да осының бәрі өнерден басталады яғни сіздің айтпағыңыз ұрпақ тәрбиелеуде негізгі идеологиялық құралдардың бірі ол кино кино ал енді біздің көрермендерімізді иә жастарды Ә, кино арқылы тәрбиелейміз десек мүмкін ұлттық құндылыққа негізделген сценарий жазатын сценаристер жоқ па мынау қазір киноға келген режиссерлардың көбі сол ұлттық тәрбиеден бай өскендер мүмкін өнерге қатысы жоқ олар бұлақ мынау блогерлар мынау жеңіл желпі олар білет көрерменд олардың бірінші мақсаты тәрбие емес бірінші ма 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 мақсаты осы мемлекетшілдік елдің болашағы емес олардың бірінші мақсаты ақша табу. жақсы нәрсеге жақсы осындай дүниеге екінің бірі келе бермейді санасы керек оның санасы жоғары болу керек ал енді жаңағындай неше түрлі былапыт нәрселермен болмайтын жаңағы бір өмірдегі жасалатын нәрсенің бәрін әкелсе бізде тобыр көп па жоқ әлде саналы көрермен көп пе яғни сол тобырға қызмет істейді олар сол арқылы қалтасын қампитады ал оың оның ар жағында қаншама үлкен қасірет бар екенін білмейді оларға сол кезде өзінің қалтасын байытса жетіп жатыр сондықтан неғұрлым жаман нәрсені көрсеткен сайын жаман нәрсені ә, жаңағы білінбей миы уланып жатыр милар уланып жатыр и содан көрермен көп болады сол үшін сондай ә, дүниеге барады ал бұндай нәрсені тоқтату керек деп ойлаймын мен өзіңнің ақшаң болса да сен осы мемлекетте тұрасың осы мемлекеттің болашағына сен қызмет етуің керексің сондықтан үлкен кезінде көркемдік кеңес деген болатын қаншама киноларды жауып тастады қаншама спектакльдер тоқтатып тастады егер оның тәрбиелік құны болмаса онда киноның да спектакльді де тоқтату керек сол үшін үлкен мемлекеттік оның ішінде үлкен филологтар философтар кәдімгі академиктар жазушылар режиссерлар актерлар болатын сондай үлкен көркемдік кеңес соны салдырмау керек мына қазанға ша ол қазанда ә, да қайнаған нәрсенің бәрі тек қана ұлтқа қызмет ету керек сөзіңіз аузыңызда жаңа ғана айтып отырсыз жастар қазір кино театрға баруды жиілеткенмен а, театрға мұражайға баруды қойған кітапханаға баруды доғарған деген сияқты енді жастарды қандай да бір жаңа заманауи дүниемен қызықтыру керек қой ұлттық құндылыққа тәрбиелеу үшін қандай бастаманы қолға дұрыс деп есептейсіз енді басқа саланы білмеймін енді ә, музей енді ол жақтарда ә, ал театрға қазір көрермен көбейді бірақ ауылды аймақтарда Yeah. театрлардың есігі қара құлыппен yeah. жабыс тұрады өкінішке орай иә yeah, оған сол отырған ауданның әкімдері қызмет ету керек ол тек қана ә, өзінің шаруасы ғана емес ол деген бірінші шаруа сол руханият рухани ә, байлық тұру керек елдің болашағы сондықтан да соған қызмет ету керек сол жерде отырған әкімнің да санасы соның деңгейі соған жету керек сондықтан мына жерде мысалы бізде театрда қазір екі ай бұрын билет жоқ мына жеңіл желі спектакльдерге емес кәдімгі үлкен көз еңлік кебек абай абайдың жұмбағы мынау жан әке осындай осындай жаңа үлкен дүниелерге екі ай бұрын билет жоқ тикетон сайтынан алып кетеді яғни менің бір мен ойлайтынмын қазақ осы кеткені кеткен жаңағы бір ыржақай дүниелер болады ғой мысалы әлгі бір өткенде бір жеңіл желпі бір екі бала шығады да ой бір кемпір құлап қалады кемпір құлап қалса анау айтады өй анау енең ғой құлап қалды ананы үрлесеңші аузынан десе анау жігіт айтады ой қойшы ауыз сасық аузында бір тісі жоқ дейді жаңағы үлкен ананы соншама әлгі басқа ұлттар еліктеу орыстар тещиный язык дейді тещасы туралы анекдоттар айтады міне біздің қазір өнердегі әлі санасы төмен адамдар сол ұлтқа еліктеп жүр ал бізде енені өзіңнің анаңмен қатар қоясың Ә, адамның жақсылығы нағашыдан дейді сенің балаларыңның нағашы әжесі солардың ә, жаңағы ең жақын адамның бірі керек десең адам генетикалық ә, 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 жағынан нағаш жағынан көп болады ағын жақсы болу жағасынан ер жақсы болы, болы нағашыдан дейді. сияқт Сонда... театрға да өтіп отыр дейсіз иә соны жаңағы ыыы жеңіл желпі әлгі бір жеңіл желпі дүниені қоятын жігіттер бар солар соны әкеліп көрумен соған мәз болып күліп отыр міне осындай дүниелердің бәрін басқа жаққа еліктеу қасиет адамның қасиеті ол ұлттың қасиеті сондықтан осындай жағына үлкен ә, көмек көрсетіп осындай нәрселерді тоқтату керек қай салада болсын жақсы еліктеушілік деп отырсыз қазір жастарымыз сырт мемлекетке дамыған мемлекеттерге көп еліктеп жатқан айтпаса да белгілі ә, көріп жүрген шығарсыз өзіңізде иә ер балаларымыз шашын бояп сырға тағып қыздарымыздың жүріс тұрысы киген киімі өзгерген енді осы батыстан келген идеологияны қалай тыямыз қалай тоқтатуға болады не кеңес бересіз жастарға енді оны жаңағы тағы да осы жатыр оның әке бастап мұғалімнен бастап ортасының бәрі жауап оған сондықтан да ә, жаңағы аюға намаз үйреткен таяқ дейді таяқ дегенде ұру емес бірақ өте ә, жаңағы былай санасы соған жетпесе онда міндетті түрде тоқтатуға тура келеді заң жүзінде олардың жаңағы ә, осы мемлекетте тұрғанан кейін жаңағы дінге байланысты осы бір әртүрлі мінезге байланысты дүниенің бәрі бір ә, ә, заңға тіркеліп сонымен жұмыс істеу керек деп ойлаймын заң жұмыс істемей біз ешқашанда ел болмаймыз заңға бағынған ел құл болмайды дейді сондықтан да заң кәдімгі ә, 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 осы мемлекетке жұмыс істеу керек те сол заң орындалу керек заң да шығады бірақ оның көп жағдайда орындайтын тетіктері жұмыс істемей жатыр ғой сондықтан да бізде де ол еліктеуде де бізде де бәрі керемет төрт аяғынан сай тұрған жоқ қуылып жорғалап тұрған жоқ сондықтан соған жан жақты қазіргі мынау ә, еститін мемлекет әділетті қазақстан осының бәрі ә, осы сөздер қазір кішкене жүзеге асып келе жатыр деп өзім солай сезінемін өйткені осы бір әлеуметтік желілер болсын басқа да бір жағдайларда бір нәрсе көтерілсе міндетті түрде жоғары жақ оған бағасын береді соны орына қояды жақында анау кім анау бір, бір ресейдің бір жігіт келіп осында камызяки кедеме, бір нені тоқтатты ғой мысалы жастар көтергеннен кейін оны тоқтатты міне осының өзі біздің сол жаңа бет деп ойлаймын жақсы рахмет болат мырза хабарымызға қатысып алтын уақытыңызды бөлгеніңіз үшін алғыс білдіреміз рахмет құрметті көрермен осымен хабарымыз тәмам бізге бағдарламаға қонаққа келген қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері кино және театр актері болат әбділманов болды біз өздеріңізбен қоштасамыз ұлтымыз ғұмырлы түндігіміз түрулі болғай амандықта жүздескенше